Қазақстан халқына қоры жаңа оқу жылы қарсаңында 850 білім грантын бөлді. Қаржылық қолдау қаңтар оқиғасы кезінде қаза тапқан азаматтардың және төтенше жағдайлар уақытында бақилық болғандардың балаларына көрсетіледі. Бұдан бөлек тағы бірнеше санат қарастырылған. Білім грантын алушылардың жасы 29-дан аспау керек. Қор оқу жылына 1 миллион теңгеге дейін оқу ақысын төлейді. Сонымен қатар грант иегерлеріне 10 ай бойы 40 мың теңге мөлшерінде шәкіртақы беріледі. Бұл білім беру гранты бір реттік қолдау.